Не болды, жеңше, настроение жоқ қой че-то бүгін? Қымбаттап кетті ма бәрі? Оны қоя берші, Али. Шыныңды айтшы, осы менің түрім былай өзі, былай сұлуға жатам ба, қалай өзі? Ой, қалай жатпайсыз, жеңше? Сіз, жеңше, сіз келін болып түскенде қандай едіңіз, әлі сондайсыз ғой. Біреу сізге онша емессің деп айтты ма, не? Негіз сұрап Жоқ ой, жеңше, сіз осы подъезде ең сұлу сіз. Мысалы, сізді 40-та деп кім айтады? А. Тым 40-таға ұқсамайсыз. Келін болып түскенде қандай едіңіз, әлі сондайсыз. Рахмет саған, Әли. Жеңше, сіздің жүрісіңіздің өзіне ырзамын ғой. 40-таға ұқсайсыз ба, мысалы? 80-де кемпір сияқты. Иә, Саят, оразды өтірік айтуға бола ма, иә? Не деп өтірік айттың? Я просто онша емес адамға оншасын деп айтып қойдым да. Құдай, құдай өзі кешірсін, аузым ашылып кетпеген шығар, иә?